Петицияны міндетті түрде қарау үшін оны қолдайтын дауыстардың шекті мәндері анықталады. Аудандық деңгей әкімдіктер құзыретіне жататын мәселелер бойынша халқы 50 мыңнан асатын болса, 2,5 мың дауыс қалғандар үшін халық санының кемінде 5% болуы керек. Аудандық деңгей мәслихаттар құзыретіне жататын мәселелер бойынша халқы 50 мыңнан асатын болса, 5 мың дауыс қалғандар үшін халық санының кемінде 10% болуы керек. Облыстық деңгей әкімдіктер құзыретіне жататын мәселелер бойынша халқы 50 мыңнан асатын болса, 5 мың дауыс қалғандар үшін халық санының кемінде 10% болуы керек. Облыстық деңгей мәслихаттар құзыретіне жататын мәселе бойынша тиісті әкімшілік аумақтық бірлік халқының кемінде 2% болуы керек. Облыстық деңгей әкімдік құзыретіне жататын мәселелер бойынша тиісті әкімшілік аумақтық бірліктің тұрғындарының 1% дауысы болуы керек. Республикалық деңгей үкімет құзыретіне жататын мәселелер бойынша кемінде 50 мың дауыс болуы керек. Петицияны жан-жақты қарау мақсатында мемлекеттік орган петиция авторын шақырып, хабардар ете отырып, мемлекеттік орган шешімінің жобасын жария талқылауды ұйымдастырып, жеке комиссия немесе жұмыс тобын құрады. Мұндай шаралар петициялардың қоғамдық мәртебесін маңызын арттыруға мүмкіндік береді. 7. Петиция бойынша шешімді мемлекеттік органның бірінші басшысы қабылдайды. Заңның ең басты мақсаты конституцияға сәйкес азаматтардың мемлекет істерін тікелей басқаруға қатысуына жағдай жасау.